Энергия тапшылығын жоюдың төте жолы атом электр станциясын салу. Бірақ қазір қоғам пікірі екіге жарылып тұр, оны өздеріңізде жақсы білесіздер. Осыны ескерген мемлекет басшысы биылғы жолдауында бұл мәселені жалпыұлттық референдум арқылы шешу керек дейді. Әрі АЭС-тан аждаха көргендей қауіптенудің қажет жоқ екенін де ескерткен. Тақырыпты толығырақ тілшіміз Зұлқарнай Ермұратұлы зерделейді. Қазақстан әлемдегі ең ірі уран өндіруші мемлекет, сөйте тұра қуат көзіне тәуелді. Сондықтан атом электр станциясын салуға хақылымыз деді президент. Бірақ бұл АЭС-ті асығыс сала салуымыз керек деген сөз емес. Бастама алдымен қоғам сүзгісінен өтеді. Атом электр станциясының энергиясы әлемде жасыл энергия болып саналады. Сол себептен біз халыққа түсініктеме жұмыстарды жүргізсек деп отырмыз. Қазақстан халқына әрбір азаматқа қарапайым тілде бұл атом электр станциясы не үшін керек Қазақстанға? Не себептен бұл экономикалық әлеуметке қандай үлесі бар екен, осын бәрін түсіндіру ойымыз бар. Қазір бүкіл әлем энергияның балама көздерін бағындырсақ деп әуре. Күннің көзі желдің өтінде отырған елдер оларды тиімді пайдаланып, түрлі қарекет жасап жатыр. Ең бастысы энергияның балама көздері қауіпсіз, экологиялық таза. Солардың қатарына атом электр станциясы да жатады. Сізге бір жаңалық болатын шығар, бірақ біз осы ядрофизика базасында 56 жыл болды су реактор жұмыс істеп жатыр. Яғни бұл демек, атом электр станциясының прототипі. 2013 жылы еліміз жасыл экономикаға көшу туралы тұжырымдама қабылдаған. Атом электр станциясын салу осы тұжырымдама негізінде жүзеге асырылады. Халықаралық рейтинг бойынша Қазақстанның экологиялық көрсеткіші 180 елдің ішінен 93 орынды алып отыр екен. Ауа сапасы бойынша 115 орында. Ал енді жалпы ішкі өнімнің энергия сыйымдылығы бойынша 144 елдің ішінде біз 105-ші орында тұрғанбыз. Сол себептен біз бұл саланы дамыту үшін өте жаңағындай саналы түрде келуіміз керек. АЭС салынса, онда шамамен 2000 адам жұмыс істейді. Сондықтан кадр дайындау мәселесінде қазірден бастап реттей берген жөн. Қазақстан атом электр станциясы компанияның төрағасының бас директорының сөзі бойынша 2000 адам керек екен. 2000 адамның 300-і жоғары білімді, 1500'ü arnayı mamadıklar boyunca 200'ün mamadığı kaçış yok. Atalgan 300 coğarı bölüm, yani 1500 arnayı bölüm. Осы 1800 адамды ядролық сейсмикалық базасына дайындауымыз дайынбыз. Қазір Қазақстанда АЭС салуға 6 мемлекет өз жобаларын ұсынып отыр. Әзірге қай елдің жобасы жүзеге асатыны белгісіз. Оны үкімет жанындағы арнайы мемлекеттік комиссия анықтайды. Зұлқарнай Ермұратұлы, Алмат Меңдібаев, Жібек жолы.